Бұл арада сәбилер жатыр, ернінен сүті кеппеген. Бұл арада арулар жатыр, гүл іздеп қырға беттеген. Бұл арада жігіттер жатыр, ажалын алда күтпеген. Бұл арада аналар жатыр, шаруасы әлі бітпеген. Бұл арада әкелер жатыр, жығылған жолда жүкпенен. Бұл арада аталар жатыр, айтарға сөзін бүкпеген. Бұл арада бабалар жатыр, сөз мәйегін түптеген. Бұл арада шешендер жатыр, ғұлама ойлар тербеген. Бұл арада көсемдер жатыр, ешкімге биік бермеген. Бұл арада батырлар жатыр, ту тұтып топқа өрлеген. Бұл арада ақындар жатыр, қиялы сұңқар көлбеген. Бұл арада ғалымдар жатыр, ғаламдық сырға шөлдеген. Бұл арада залымдар жатыр, пайдасын жұрттың көздеген. Бұл арада надандар жатыр, адамдар жатыр, бір-бірін қимай жерлеген. Тебісіп өткен тірлікте осының бәрін япырау, құндатып жатыр қалайша, жарылып кетпей жер деген.